New Scientistің тізіміне енген ең қорқынышты эксперименттердің бірін Кеңес одағының хирургы Владимир Делихов жүзеге асырды. Оның мақсаты барлық өмірлік маңызды органдарды қайта орналастыру болды. Әр қашанда ол бірінші орынға жүректі қойды. 1946 жылы Владимир Делихов өте ауыр операцияның бірін жүргізді. Бірінші рет жүрек пен өкпені толық ауыстырды. Бұл кезде күшік 6 күн өмір сүрді. 1954 жылы оның қолынан 2 басты итті жасау келіп, оның бұл ісі кең ауқымға ұсынылды. Үлкен иттің денесіне кішкентай күшіктің басы тігілді. Куәгерлердің айтуынша операциядан соң әр иттің өз мінезі сол қалпында қалған. Үлкен ит өзінің жаңа бөлігіне үйрене алмады. Барлық 2 басты эксперименттерден жасару процесі байқалады. Мысалы, Делихов пен оның әріптестері жаңа иттің басына ескі итті салғанда, күндер өте келе ескі иттің басының жүндері түлей бастады. Өтірік емес, сол Гитлер эксперименттерін қылмыскерлер мен науқас адамдарға жүргізген жоқ. Керісінше, ол эксперимент үшін сау адамдарды іріктеді. Ол алдын ала адамдарды өлімге душар ететін аурулармен жұқтырды. Нацистер қамаудағы адамдарды адамсыз азаптауға кірісті. Адамдарды газ камераларына отырғызып, олардың газ камерасында қаншалықты отыратынын анықтады. Адамдарды жаппай залалсыздандырып, оларды зерттеу үшін олардың ішкі органдарын кесіп алды. Және мидың қалай жұмыс жасайтынын білгісі келіп, адам миын толықтай бөлшектей бастады. Соғыс жылдарында ондаған мың адам медициналық эксперименттердің құрбаны болды. Олардың көпшілігі қайтыс болып, кейбірі мүгедек болып қалды. Соғыс біткен соң сот алдына 23 дәрігер келді. Олардың 7-і өлім жазасына кесілген. Американдықтар Маршалл аралдарында 1954 жылы ядролық қаруды сынаған. Бұл эксперименттің мақсаты радиацияның адамға қалай әсер ететінін көру. Тәжірибеден кейін сол аралда тұратын әйелдер 5 жыл бойы бала туа алмады. Ал туған балалар қатерлі ісікке ұшырап өз өлімін күтті. 1996 жылы Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының 50-ші сессиясы кезінде әлемнің жетекші елдері ядролық сынақ жасауға тыйым салу туралы шарт жасады. Достар, лүпіл басып каналға тіркелейік.